Астаналықтар жоғары сапалы тауарларды бүгін нарықтық бағадан 15-20% арзан сатып ала алады. Ақмола облысының тауар өндірушілері ет, жеміс, көкөніс, сүт өнімдерін дәстүрлі жәрмеңкеге алып келді. Бұл жолы шаруалар 500 тоннадан астам 50 түрлі өнімді ұсынып отыр. Қысын қамын ойлаған тұрғындар Елорда базарларынан бағасы төмен азық-түліктен көптеп әкетіп жатыр. Молшылық жәрмеңкесі өңірлерден келген өнерпаздардың концертіне ұласты. Тұрғындар облыстың шығармашылық ұйымдары әзірлеген концертті тамашалап көңіл көтерді.